12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар ардақтағайын, эфирде Маңғыстау мейманы хабарын кезекті саны. Бүгінгі хабарымыздың қонағы, заманымыздың заңғар жазушысы, қоғам қайраткері, Маңғыстаудың төл перзенті Әбіш Кекілбаев ағамыз. Әбіш аға, мынау туған жерге, туған топыраққа алдымен қош келдіңіз дейміз. Мынау дүбірлетіп үш күнде өткен Каспий достық теңізі фестиваліне өзіңіз қатысып қайттыңыз. Сондықтан да мынау алдымен көрерменімізге осы фестивальдан кейінгі ойыңызды бөліссеңіз. Үйінші осы фестиваль бұған дейінде бірнеше рет өтіпті. Алғаш рет қатысуым. Негізінде бұндай шара бізге өте керек. Өйткен себебі біз шын мәнінде де осы Евразия кеңістігінің ең кіндік теңізі болып есептелетін Каспийдің шығыс бетіндегі үлкен шалқар кеңістікті алып жатырмыз. Біз бұрын Қазақстан деген елміз, қазір жер бетіндегі мемлекеттердің шекарасын орта есепке шығатын болсақ, біздің Қазақстанның алып жатқан шекарасы жер бетіндегі мемлекеттердің орташа есебінен 5 есе үлкен көп, өте үлкен ұланғайыр даланы алып жатырмыз. Осы үлкен кеңістікте бірнеше елдермен шектесеміз, бірақ шын мәнінде әлгі алыс шетелмен шектесетін екі ақ біздің нүктеміз бар. Бірі ол Алтай, біз үлкен Қытай дейтін мемлекетпен шектесеміз. Ол Қытайдың геосаяси орны өте белгілі. Екіншіден осы біздің Маңғыстау аймағы. Маңғыстау аймағы арқылы біз бұған дейін күнбе күн қоян қолтық саяси экономикалық араласта болмаған Закавказья аймағымен араласамыз. Кеңестер одағында бәріміз бір елде болғанмен Қазақстан көп жағдайда Закавказьяның экономикасына қолма-қол араласқан, Закавказьяның мәдениетіне күн сайын атсалысып тұрған ештеңесі жоқ. Сол сияқты Иран дейтін біз үшін көп уақытқа дейін құпия болып келген сыры мол үлкен іргелі ел болатын. Қазір енді Каспий теңізі арқылы біз өзімізге шектес кеңістіктен үш түрлі өркениетпен байланысып отырмыз. Ол Иран арқылы біз ежелгі ахамейт мәдениетімен қазіргі шиистік исламның елімен байланыс жасап отырмыз. Закавказияның лағула елдерден тұратын аса күрделі аймақ екенін біз білеміз. Ал Ресей өзіміздің ежелден көршіміз, көптен араласып қалған еліміз. Бірақ ол елмен біз тәуелсіздік жағдайында, тең құқылық жағдайында, аға іні емес, үлкен кіші емес, тең болып араласу жағдайында алғаш рет тәуекел етіп отырған кезіміз. Сондықтан соның бәріне тікелей шекара болып есептелетін Каспий аймағындағы ахуал біз үшін бірінші кезекте назар аударатын мәселе. Сол қарым қатынасқа өзінің септігін тигізетін шаралардың біреуі осы Атлас фестивалі болу керек деп есептеймін. Биылғы өткен фестивальдің программасы маған ұнады. Өйткен себебі бұл фестиваль тек осы қоғамдағы тек іскер топтар үшін, не болмаса билікке қатынасы бар топтар үшін ғана емес, жалпы халық үшін, үлкен кішісінің бәрі осы мәселеге қанықсын. Каспийдің бүкіл осы төрт мемлекет үшін қандай маңызы бар екендігін, Каспий маңында осы төрт мемлекет қандай қарым қатынас ұстай алса ғана сол төрт мемлекеттің халқының бағының жанатындығын түсіну үшін осындай шара керек еді. Меніңше фестивальдің жалпы бағдарламасы осыған негізделген деп есептеймін. Біз осы мақсатта Каспий гуманитарлық форумы деп аталатын жиынға қатыстық. Ол жиынның негізгі тақырыбының өзі осы Каспий бұдан былай қайткенде татулықтың теңізіне айналады. Ол татулық болу үшін біздің экономикалық байланыстарымыз қандай қағидаларға құрылуы керек,
біздің мәдениетіміз қандай бағытта өркендеу керек, бір-бірімізді жатсынбауымыз үшін. Біздің адами ара-қатынасымыз, мынау көліктік тасымалды ара-қатынасымыз, сол сияқты қорғануымыз бен ұлттық қауіпсіздігімізді қамтамасыз етуіміздегі айырмашылықтар мен ұқсастықтар қанша дейтін мәселелер төңірегінде пікір алысу үшін өткен жиын болды. Былай қарағанда қалтаңа түсе қалатын, тыйым болып саудырап түсе қалатын тікелей табысы жоқ, не болмаса сіздің көңіліңізді аулап сулайтын үлкен қошеметі жоқ сияқты шаруа болып көрінгенмен, бұл қосып отырған бес елді ойлантпай болмайтын мәселелер. Сондықтан бұл енді алғаш өткен форум, онда айтылған әңгімелердің бәрі тек бірден көкірекке қона қалатын пікірлер айтылды деп мен айтпаймын, бірақ осы төңіректе ойлана бастағандығымыз, осы төңіректе бес елдің бесеуінде де үлкен үміттер бар екендігін, үлкен сенімдер бар екендігін және соған байланысты соны туындататын ортақ мүдделер бар екендігін түсіндірудің өзі көп пайдасын тигізетін іс деп есептеймін. Осы мақсатта бұл форум өзінің міндетін дұрыс атқарды ғой деп есептеймін. Ал келесі жиындарда талқыланатын мәселелер бұдан гөрі тереңдейді, айтылатын әңгімелер бұдан гөрі нақтыланады. Сондықтан бұл істі ізін жоғалтып алмай сақтауымыз керек, әрі қарай тереңдетуіміз керек. Бірден сау өткізіп пайда әкеле қоймады деп жаңа бастамалардың жолын таба беруге болмайды деп есептеймін. Ал енді ойлағаным, мен енді үш күнде фестивальдің басы қасында жүрдік, бәрімізді қамти алған жоқпыз. Қаланың халқы ақтаулықтардың қаншалықты қамтыған қамтымаған мен білмеймін, бірақ бағдарлама солардың тегістей түгел қатысты екен. Баласы да шағасы да үлкен кәрісі де жасы да осыдан өзінің фестивалі сияқты болып араласып өзінің алатын әсерін алса екен деген ниет болған анық байқаймын. Бірақ ішімнен ойладым, бұл 2-3 күндік бағдарлама үшін тым көп шаралар алынған ау. Тым көп деген 40-50 шаралар алынған. Оның бәрі-бәріне дұрыс қатысып үлгерді ме? Бәрі-бәрінің мән мағынасын дұрыс түсініп үлгере алды ма? Осы әр-алуандықпен көптіктің өзі кей жағдайда біздің үлкен негізгі бағытымызды саралауға бұлай көлеңкесін түсірген реттер жоқ па екен деп ойладым. Былай тек үлкен бір мерекелік жағы басып кетпесе екен мынау салиқалы бір бірімізге танысуымызға деген нақты әңгіме, парасаттық әңгіме, жүйелі әңгімеге алаңдаушылықты көбейтіп жібермес пе екен деген ойым болды. Бірақ қандай болғанын мен емес, ақтаулықтар біледі ғой деп ойлаймын. Бірақ қайткен күнде де ақтау үшін қазір өте қажетті үлкен шаруа еді. Өйткені ақтау бұрынғы орнына қойғанда кешегісі енді бұдан былай өмір сүре алмайды. Өйткен себебі қазір халықаралық деңгейде қолға алынып жатқан мынау инновациялық ізденістер үшін сол сияқты мына бәсекеге төтеп беру дейтін ол жеке саясатшылардың ойлап тапқан ісі емес, уақыттың өзінен алып келіп жатқан ісі. Ендігі жерде тек бәсекеге төтеп бере алғандар ғана өмір сүреді. Ендігі жерде күштілердің уақыты, әлсіздердің уақыты өтті. Аяумен, жабырқаумен, өзіңді өзіңді сүркеумен өзіңді қатарға қоса алмайсың. Енді өзіңді өзің қайраумен, өз бағытыңды ізденумен, тәуекелге бел байлаумен, бәсекеге төтеп тұра алғандығыңмен ғана қатарда жүре аласың. Осы жағдайдың өзін халыққа, қауымға түсіндіру үшін де осындай шаралар керек еді деп есептеймін. Бұл шараны енді мынау Маңғыстаудың енді кешегісі мен бүгінісін көпшілік қауым біледі ғой, дегенмен де үлкен мемлекеттерден қатысып жатқаннан кейін әлі де болса танылмай жатырған жағына не береді деп ойлайсыз? Өйткені Маңғыстауды біздің өзіміз түгел танып болған жоқпыз деп мен есептеймін. Өйткені себебі біз бұл уақытқа дейін қанша дегенмен белгілі бір үлкен идеологиялық ағымның ықпалында өмір сүрдік. Бізге дайын түрде бақытты болудың, бәрімізді қайтып көркейтіп гүлдендірудің дайын формуласы ұсынылды. Сол іске асса бәріміз бақытты бола қаламыз деп ойладық. Өйтіп ойлаған арманымыз бір күнде төңкеріліп түсті. Өмір құбылмалы, өмір өзгермелі, өмір ақылдың
айтқанымен жүрмейді. Өмір бірімен бір күш салыстырып атқан, өнер салыстырып атқан, білік салыстырып атқан үлкен бәсекенің дегенімен жүреді. Ол жұмыс аттың бәйгісін жақсы көретін халықпыз ғой. Бәсекеде бар-бар уақытта шын жүрекке жүлде тие бермеуі мүмкін. Сол жүлдегер болудың да неше түрлі өнері болуы мүмкін. Сондықтан халық бұрынғыдай аңғал болса, бұрынғыдай сол қамсыз болатын, бейқам болатын болса, көптеген жағдайда өз ұпайын өзі жібере алады. Ол әсіресе мына ұлттық ауқымда жақсы көрінеді. Қазақ бұдан былай өзінің ұпайын түгендеу үшін мынау оңай емес заманда өмір сүріп отырғандығын, ол заманда жалпы қазақтың ұтуы үшін әрбір қазақ өз ұпайын өзі түгендей білуге үйрену керектігін ұғыну керек деп есептеймін. Оны біз бұрынғыдай үгітпен, насихатпен, жар шашумен айта алмаймыз. Осындай үйіміздің төріне кіріп келген жәрмеңкеде, үйіміздің төріне кіріп келген бәсекеде өз мүмкіндігіміз қанша екен, соған өзіміздің құлқымыз қанша әзір екендігін тексеру арқылы ғана жете саламыз. Бұл енді мәдени жағынан да осыншалықты мынау көпшілік айтып жатыр, осы форумға фестивальға қатысқандар Маңғыстаудың көрмегеніміз көп екен деп жатыр. Мынау енді әлі де болса танылмағаны қаншама деп мынау Ираннан, Әзірбайжаннан келгендер. Өзінде мынау Қазақстанның өзінде тұрып жатқандардың көпшілігі Маңғыстаудың жерімен жалпы енді өткенімен, бүгінімен онша таныс еместігін айтып жатыр. Мен бұл мәселені бала жасымнан аңғарып өскен адаммын. Сондықтан қолыма алғаш қалам алғанымда Алматы қаласына барғанда менің алғашқы баспасөзге жариялатқан материалымның аты «Маңғыстау деген сөз қайдан шыққан» деген мақала болады. Мен үлкен романдарыма кіріспестен бұрын «Ұйқыдағы арудың оянуы» дейтін танымалдық кітап жазғанмын. Сонымда Маңғыстаудың арғы бергісі Маңғыстау туралылық «Қалған дүние не біледі, біз не білеміз» деген мәселеге арналған кітап болады. Сондықтан мен Маңғыстау тақырыбы мен үшін ең бірінші тақырып. Мен Маңғыстау арқылы адамдық болмыс, адамзаттық болмысты ойлануды, толғануды үйренгенмін. Сол үшін де мен бүкіл көркем шығармам болсын, былай публистикалық шығармаларым болсын, барлығының кіндік етіп өзім туып өскен Маңғыстауда алам. Бұл менің жершілдігімнен емес. Өйткені тағдыр менің маңдайыма соны бұйыртқан, өйткені себебі әрбір әлгі Архимедтің айтқан сөзі бар ғой, мен дүниені сүрге бөлек айналдырар едім, ол үшін мен оның тұтқасын табуым керек деп. Сол сияқты мен де суреткер ретінде, азаматкер ретінде дүниені түгел толғап бәрін түсінгім келеді, бірақ сол түсінетін тұтқам осы өзімнің Маңғыстауым ғой деп ойлап, Маңғыстаудың арғы бергісіне көп зерделеніп жүрген адаммын. Сондықтан да мен кешегі форумда кіріспесе сөйлеп Маңғыстаудың негізгі әлем үшін несі қызықты деген мәселені айттым. Сонында меніңше форумда назар жақсы ықылас көрсетілді. Ол әуелі Маңғыстауға келу үшін қазіргі экономикада әуелі біліп алу керек. Сенің баруыңа бола ма, тиын теңге шашуыңа татитын жер ме, оның халқы қандай, табиғаты қандай. Мен тапқан таянғаным босқа кетіп бір әсуа болып жүрмеймін бе деп ойлайды. Қазіргі экономиканы инвесторлар жасайды. Қазіргі экономиканы жерінің астында барлар, үстінде барлар емес, қалтасында барлар жасайды. Сол қалтасында барларды тарту арқылы жерінің асты үстін дұрыстап көрсете алсаң, ұтылып қалмайсаң, дұрыстап жүзеге асыра алсаң ғана көркейесің. Сондықтан сондай қылас оянбай тұрып еш ұлттық мемлекеттерді көркей алмайды, сол ұлттық мемлекеттерді жасайтын жекелеген аймақтарды көркей алмайды. Егер біз Қазақстан көркейгіміз келсе, Қазақстанға әлгінде өзгелердің ықыласын оята білуіміз керек. Ал бүкіл Қазақстанның күні түсіп отқан, тіршілігін айырып отқан санаулы аймақтарының біреуі Маңғыстау екендігі болып түсінікті. Ол енді әуелден Құдайдың жаратысында болмысында бар. Өйткені қазақ ұлты аман болсын десе, қазақ мемлекет аман болсын десек, қазақ мемлекетінің жерінің бетіне берген, мысалы солтүстік Қазақстан сияқты, не болмаса Жетісу мен Сырдың бойы сияқты өлкелермен қоса жерінің астына берген орталық Қазақстан, батыс Қазақстан, шығыс Қазақстан сияқты аймақтарда өзінің барын дұрыстап базарлай білу керек қой деп ойлаймын.
Сондықтан кешегідей жиындарды сол базарлаудың бір жолы деп мен есептеймін. Бұның пайдасы болады. Келген сайын, көрген сайын, сұрасқан сайын, білісу көбейеді, біліскесін тіл табысуда. Ерекшелігінде білмеді дейсіз ба? Жалпы енді осы орайдағы өзіңіздің мынау төл туындыңыз бойынша кеше ғана осы Кек фильмінің тұсаукесері өтті. Көпшілік көрермен үлкен қуанышпенен қабылдап жатты осы фильмді. Осы фильмнің сценарий жазылуына өзіңіз қатыстыңыз ба? Осы фильмнен кейін ойыңыз, пікіріңіз қанша? Мен жалпы кинода мен 6 жылдай бас редактор болған кісімін. Қазақ фильмінің көптеген жақсы туындылары менің қолымнан өткен. Режиссер кадрларын да білетінмін. Бірақ мен сол 6 жыл жұмыс жасап жүрген кезде мен сол жерде отырмын ғой деп өзім киноға өзім тықпалаған емеспін. Өзім кетіп қалғаннан кейін ол жерге де мен кеше сендерде болып едім ғой деп оларға ісім түсіп көрген жоқ. Осы фильм түсінде де мен оларға ісім түсіп көрген жоқ. Маған өздері ұсыныс жасады, келісімімді сұрады. Сондықтан мен режиссерлік сценарийді оқығаннан кейін ғана барып келісімімді бердім. Бұл осындай ойларын айтқан кезде осы сценарийді жазуға Смағұл Елубай деген мен жақсы көретін әрі інім, белгілі мөлшерде менің алдымды көрген жас қаламдас әріптесім. Бұрын кино саласында бағын сынап көрген, бүкілодақтық кинематография үйсін жандағы жоғары курсты оқып өзін жақсы танытқан кинодраматург. Сол қолқа салғаннан кейін өзім араласам дегеннен кейін барып мен рұқсатымды бердім. Сонда да бірақ ішімде үлкен қобалжулар жүрді. Өйткені менің алып отқан тақырыбым қалғанды былай қойғанда қазақтардың көбіне таныс емес таңсық тақырып. Соны мына жаңа жанрдың адамдары қалай түсініп, қалай меңгере алады. Соның ара сүйектің әріне бара ала ма, жоқ үстірт бетінен қайта ма деген қорқыныш болды. Сол қорқынышымды жоюға бірінші көмектескен кісі жаңағы кинодраматург Смағұл Елубаев. Оның сценарийін оқып шыққаннан кейін мен бұл шығарманың киноның бағдарламасына кіруіне рұқсат еттім. Ал жүзеге асу үшін оның кино режиссердің сценарийін күттім. Режиссердің сценарийі де маған ұнады. Өйткен себебі кеше жұқарушыларға айтқанымдай, бұл кино үшін жазылған повес емес. Таза әдеби шығарма. Ал таза әдеби шығармалар бар уақытта киноға түскен кезде сол бар уақытта бола бермейді. Ол міндетті түрде қырналып жолынады. Оны бейбітшілік пен соғыс дейтін Толстойдың романы әлденеше рет экрандалды. Оны түгел ешкім қамтай алған жоқ. Ол тек кино үшін оңтайлы деген жерлер ғана іріктеліп алынады. Менің күй повесімде сондай дәуренді кешті. Соның ішінде мен кино әріптестеріме ырза болатын жерім екі керек жерді дұрыс ұстап, соны дегеніне жеткізген деп есептеймін. Біріншіден мен Маңғыстау деген түбектің сыртқы дидарынан бастап бүкіл этнографиялық өміріне деген, адамдарының мінез құлқына деген, жаулық тартысына деген, бір біріне деген ақырып жекіргеннен бастап бірін бірі аймалап бетінен сүйгеніне дейін өзіне тән қылықтары тек өзінше болып көрінсе екен. Жалпы адамдар қалай істеп жатыр деп жалпы дақпыртпен кетпесе екен деген тілегім болған. Сол ретте мен киношыларға айтқанмын, бұл фильмді қандай жерлерге түсу керек, қандай табиғат іріктеп алу керек, қандай адамдардың типажын іріктеу керек деген мәселелерді. Дамир Мананбаев бұл мәселені соншалықты өз жүрегімен түсінген және оның түсінігі сол менің қалауыммен дәл келді деп есептеймін. Мынау біздің ауылдың кемпірі емес еді ғой, мынандай біздің ауылда шал болмайтын еді ғой, бізде мынандай қыз болмайтын еді ғой деп тіксінтетіндей ештеңе мен фильмнен көре алған жоқпын. Екіншіден менің қалауым жалпы адамзатты құртып келе жатқан кек. Біреулер намыс деген тек қана кектен тұратын сияқты көрінеді. Намыс деген олай емес. Намыс деген адам болуға тырысу керек. Адам бар уақытта адамгершілік көрсетуі керек. Өзіңе жәбір көрсетіп тұрған кісімен осы сол кісінің өзін істесең, ол да адам емес, сен де хайуансың, ол да хайуан болып кетеді. Сондықтан мына адам жақсылық, жамандыққа жақсылық, зұлымдыққа ізгілік,
арамдыққа әділдік жасайылған жағдайда ғана өзінің жауын жаңа алады, өзінің мерейге өтер алады. Мінекей менің бүкіл шығармашылық жазып сызып жүргендерімнің бәрі осы мақсатқа арналған. Мен қатыгез адамдарды жазамын. Дүниені құртып жатқан, жердің қобып жатқан қобыр патшаларды жазамын. Кісінің басын ойланбастан қиып салатын қарақшыларды жазамын. Мен сол дүниені жақсы көргендіктен емес, соларды әшкерелеу үшін, солардың ұстанған қағидаларының түкке тұрмайтындығын дәлелдеу үшін жазамын. Мен осы пафосымды кинода дұрыстап жеткізе алған деп есептеймін. Сондықтан осы екі нәрсе үшін фильмге разымын. Сондықтан айтып отырмын ғой, менің повесімді бірақ түгел кино тіліне көшірді деп айта алмаймын. Ол мүмкін емес. Мен оны күтіп жүрмін. Негізгі ойыңыз жүзеге асты. Негізгі айтқан үмітім ақталды ғой деп ойлаймын. Жалпыға келешек Маңғыстаудан не көресіз? Келешек. Келешек Маңғыстауда мен бәрін көремін. Жақсы заводтарда тұруы мүмкін. Мынау теңіздің бетінде шалқыған керемет ақшаңқан кемелерде жүзуі мүмкін. Оны мен осыдан 10 жыл бұрын депутат болып келгенде қиын заманда жұрт ішетін шай мен жейтін нанды таба алмай отырған кезде айтқанмын. Біз бұл күйде қалмаймыз. Маңғыстау мына байлықпен далада қалмайды. Қалған дүниенің жетісіп отқан шамалы оларға Маңғыстау түбінде керек болады деп. Сол айтқаным қазір келе бастады. Ендігі жалғыз менің тілегім, арманым маңғыстаулықтар өзінде болып жатқан үлкен базардан құр қалмауы керек, шетте қалмауы керек. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін жұрттың істей алатынын істей білу керек. Жұрттың анау қолынан келеді, бұл біздің үйренбеген ісіміз, бұл бізге жатпайды. Бұл бізге жатқылық деп босқа жеркеншек бола бермеу керек. Қол қусырып отырмау керек дейсіз. Себебі қазір индустрияның төңірегіне есеп білмейтін, айла білмейтін, аңғал, ақ көңіл адамдар сені бітіре алмайды. Ол үлкен барлық істің қапысын білетін адамдар ғана табысқа жете алады. Сондықтан біз мынау үлкен кең далада, самян сахарада өскен баяғы кең қолтық мінезіміздің көбінен арыла бастауымыз керек. Оны біреу бізді зорлап алыптау керек, өзіміз сындыруымыз керек, өзіміз сезініп арылуымыз керек. Екіншіден Құдайдың өз дүниені солай жаратқан, талпынған ғана көмектеседі, сақтанғанды ғана сақтайды, ұмтылғанды ғана оздырады. Ал шегіншектей бергенді кергетіргенден басқа Құдай да оған көмектесе алмайды. Сондықтан мен бүкіл жалғыз маңғыстаулықтар емес, бүкіл қазақстандықтарға тілейтін тілегім осы. Біз баяғы үйреніп қалған самян даланың сақилығына сеніп қалмайық. Дүниеде бүкіл халықтың көріп жатқан жағдайы біздің бәрімізге бәрібір түсті де. Сондықтан қазіргі осы мүмкіндіктерді пайдаланып, қазір әркімнің қолынан келген жақсылығын жақсы көрсетуіне мүмкіндік бар. Оның орнында соны жақсылап сөйтіп талпына білмегендіктен жамандар озып кетеді, арамдыққа кетеді, зұлымдыққа кетеді, көптің несібесін жейді, жұрттың жолын кеседі. Соның бәрі қалғандарымыздың бос бөлігі болғандығымыздан, көп нәрседен артық ұялшақ болғандығымызды пайдаланады, арсыздар пайдаланып кетеді. Сондықтан біз жаңа үлкен руханияттық ізденістерде болуымыз керек. Руханияттық қырағылық керек, ұлтты сақтау керек. Егер ұлтты сақтай алмасақ, біздің ештеңеге керегіміз жоқ. Бізде бір осы далада жүрген кесірді кетерлік болып қаламыз. Ұлт демекші аға, мынау жан жақтағы қазағымыздың бәрін басын біріктіреміз деп жатырмыз. Енді оралмандарымыз да оралып жатыр дегенде, ел аралап ел арасында боласыз аға, жағдайы қалай екен жаңа бауырларымыздың, қандастарымыздың? Меніңше қазақты біреу аспаннан жаудырып көбейтпейді. Қазақ екі ақ жолмен өседі, біреуі табиғи өсім жолы, екіншісі шетте жүріп қар заман қаңғытып жүрген қазақтың төрттен бірі тіпті үштен бірі сыртта жүр. Соны есің барда елін таптап көп ұзатпай елге қайтарып алу, сол арқылы өзіңнің басыңды қатарыңды көбейтіп. Егер қазақтың қатары көбейтпей тұрып, біз демократияға жетісе алмаймыз. Өйткені өзің аз болып отырған демократия сенің бағыңа емес, сорыңа шығады. Сондықтан сен көбейе алмай тұрып көптеген істерге жасқаншақ боласың. Ал демократияға бармай тұрып
мына елді етек алып бара жатқан етек бастылықты, пайда көлемдікті, алып сатарлықты, неше түрлі кісінің астындағы атыңды тартып мініп кететін аламандықты жоя алмайсың. Ол үшін сенің саның көп болу керек. Саның көп болған кезде ғана айтқаныңды өткізе аласың, заңдастыра аласың, қалаған кісіңді өткізе аласың. Сондықтан қазақ қапы қалмай заманның кеңінде басын көбейтіп алуға тырысу керек. Сырттан келген ағайынды тірлік келген әкеңдей майданнан жарақаттанып жаңа қайтып алған өз бауырыңдай аса ардақтай білу керек. Өмір бойы көрмей 40-тан кейін тап көрген президентіңдей қатты сүю керек, қадірлеу керек. Олардың жөні басқа болу керек. Қазір қазақ қауымында бұл қайдан келді? Бұл қалпақ, бұл түркмен, бұл өзбек, бұл қытай, бұл сүсіп дейтін әңгімені қою керек. Оларды бірінші кезекте жақсы көру керек. Екіншіден қазақ қазақпын деп тепсіне бермеу керек. Біздің кешегі санамыздың кенделігінен өзімізге өзі жат болып кеткен, осы Қазақстанда туып қазақ деуге көнбейтін балаларымыз бар. Қазақ тілін білмейді, қазақтың мінез құлқына шорқақ, сәлемдесе де білмейді. Ағаш атқа мінген кісі ұсап тұратын қанша қазақ баласы бар. Олардың бәрін шала қазақ деп сыртқа итерсек, бұл қазақты қайтып көбейтеміз. Ата бабаң кеше намаз оқымаған халықтан бір күннің ішінде иман қалай талап етесің? Оның бәрі қазақта болу керек, бірақ оған уақыт керек, ол үшін өлі кеңдік керек. Біздің халқымыздың алдымен өзіне мейірбандылығы, өзіне бауырмалдығы танылған кезде, өзіне өзі кең болған жағдайда ғана біздің төңірегімізге басқалар да жақсы көзбен қарай бастады. Егер біз бір бірімізді кеудеден итере бастайтын болсақ, жұртта бізді оп-оңай тықсыра салады. Әуелі өзіңді өзің сыйлата біл дейсің. Өзін өзі қадірлемейтін кісіні ешкім қадірлемейді. Жақсы аға, мынау әсем каспийдің самала салқында отырып көрерменімізбен өзіңіздің ой пікіріңізді білдірдіңіз. Ол үшін өзіңізге көп көп рахмет айтамыз. Жасаған ем жаныңызға тек қуат берсін дейміз. Рахмет. Міне қадірлі телекөрермен, осымен Маңғыстау мейманы хабарының кезекті санын аяқтаймыз. Эфирде келесі жүздескенше.